мынау баяғыда кеңес дәуірінде Леонид Ильич Брежнев деген көкеміз басқарды, білесіздер ғой. Ол кісі кезінде мынау Алматыда коммунистік партияның бірінші хатшысы болып келген, кейіннен совет одағында болған. Сол кісі жаңағы кемелденген шағында көзіне көзілдірігін киіп алып қағазға қарап айтып тұр дейді. Дорогая Индира Ивановна. Сөйтсем Лигачев деген көмекшісі құлағына сыр ете қапты. Извините, Леонид Ильич, Маргарет Тэтчер из Великобритании десе. Ага, уважаемая Индира Ивановна. Сөйтсем Лигачев там даусын қартыға шығарып, извините, Леонид Ильич, Маргарет Тэтчер из Великобритании десе. Ага, многоуважаемая Индира Ивановна. Лигачев даусын одан арғанды шығарып, извините, Леонид Ильич, из Великобритании, Маргарет Тэтчер деп айқай салыпты. Сөйтсе анаңыз айтады ғой, что-то мне Маргарет Тэтчер сұйық, здесь же написано Индира Ивановна. Сөйтсе ол кісінің қағаздарын оқи берген ғой, сондықтан жаңағы кімнің ілгері, кімнің кейін сөйлеп жатқанын айтып етпеңіздер, бірақ сіздердің бәріңіздің тізімде барсыздар. Екі рет қайталанып кетіп жатса, ағамыздың қос тойын біріктіріп жатқан, өткізіп жатқан тойында екінші, үшінші сөйлеп біткен адамдарға да ешқандай жаңағы әбестік, сөгеттік жоқ деп ойлаймыз. Тос мәзіріне, тілек мәзіріне шақырамыз. Атына классики деп, қазақша айтқанда курстастары, кластастары Нұрында, Пердебай, Дина, Жұмагүл, Жұмағұз атты біздің құрметті қонақтарымызды мүмкін болса ортаға келіп тілектерін білдірсе екен деп қошемет жасаймыз жағайын. Қошемет! Құрметті қалайын, бірақ бүгін біз кітап алу үшін келгенбіз шығайды, презентацияны. Бірақ кенеттен шәке өз туған күнді ұйымдастырып өтті де қазір енді туған күн туралы айтатын болды, шәкең туралы айтатын болды. Біз енді бір ғой құдық институтта, бір жылда түстік, бір жылда бітірдік. Шәкең сол кезде салтаттан келген, біз жартас болатынбыз. Бүгісі старшы болды біздің курстағы. Бәрі бастарды қатты еңбек етті, өздерінде еңбек қорып, кейінгі өмір жолындағы айтып деп қой. Бәрімізге белгілі өте еңбек қорымында даушып, тыныш отырмайды. Әйтеуір бірдемені шығады, не істеп жасайды, не кітап шығарады, әйтеуір қолы босамайды өмірімізді әлінде. Мына қалада отырып, анандай дашыда бүткіл помидор қияғын өсіріп жатыр. Ана елістің кітабына кірейін деп жатыр. Ал енді бұл шәкеңнің семьясыменен бірге көп араластық мен. Мен мына осы іле ауданында 69 жылы есіп бітірген енді іле ауданына бардым. Сол бір ауданның сол жерде пенсияға бірақ шықты ғой, бір жақ жерден. Мына кішкентай балалардың бәрі үйленгенде басқасында бәріміз бірге жүрдік, бірге тұрдық. Осы идеяларды бәрін ұйымдастырып, соның бәрі солай жүрді. Сен біздің алдымызда да көш бастайсың, көш бастайды, ел басы. Біздің группалар ел басы сен. Сондықтан аман есен бұл қалған енді дейді. 25 жылдық, 15 жылдық деген кездесінен болған қолының барлығын сүретке сұрне қылып болса, өте құқықты сондай бар, соны жинап өйтін енді. Мен ойлайым енді мына кітап болса, сонша үлкен кітап бұл ішінен не бар екен деп ойлап тұрмын да қазір. Сол кітапке деймін енді. Сондықтан жаңағы кітабыңыз енді құтты болсын, иә. Сізге жеміс әкесін енді. Кәкенің кітабына қойтықтан құтты болсын, бұл бірінші кітап болмасын, түсіндім деген мақала бердім. Шәкенің өзіне мол денсаулық тілеймін. Біздің туған күнімізді бәрі звондайды. Сөйтсем ана жазып күнішкасы, соған жазып қойдым. Қай күні, күн туған айын бәрін
сонда да пысық. Өте пысық. Кітап көбейін тұрсын. Естерік, үмітті қалай. Біз бүгін мінекей. Мұна кісілер енді қатарына қосып кетті. Мені сапорс деген емеспін, сапорс деген емеспін. Мен 16 жыл бірге тұрған көршімін. Көпін басында көрші болдық. Жүре-жүре бері, осылайдан үлкен шамалымызды алдымызда үлкенде болды, сондан аға деп, пәтер деп сыйлайтынбыз. Одан керегелер туыс жекжат болдық. Мінекей соның арқасы, астығымыз, сыйластығымыз деген әлі жалғасы келе жатыр. Өткенде осы шәкеңіз ғанды байдан осылай-осылай мен тұр, жаңалық аштым. Қанша дейді да, бір иені 30 сантиметр несі. 20 сантиметр қалың бір тоңы етіп шығарып жатырмын деп жаңаға. Енді онысына сенбеуге болмайды, себебі бұл кісіні сол 16 жыл тұрғанда біз көрдік, архив болып жатқан энциклопедия. Қай кезде үйіне барсаңыз да, әйтеуір бір күні бір дискіні ма, бір күні бір кассетаны ма қояды да, жүре болмаса суреттер шығарып көрсетеді, мынау баяғыда өткен отырыста болған, мынау анда барғанда, мынау мында барғанда деп. Сондай тарихты негізінен жақсы зерттеп, жақсы сақтап келгеннің арқасы шығар. Мінекей осындай кітаптар бүгін дүниеге келіп жатыр екен. Шәке, құтты болсын. Қаламыңыз ұштала берсін дегім келеді. Сіздің жасқа дейін тағы да біреуі шығып тұрсаңыз, әлде әжеміміз әлде. Небір жақсы күндер, небір жақсы кезде өлімді осы балалардың бәрін қолымыздан өсіріп, мәсімен жағын әйлер айтып атырым. Баяғыда осы қазіргі ата-аналар баласын бір минут қасына шығармайды, бір минут бір жаққа жібермейді. Сонда біз Ташкентке Софияда тұрамыз. Ләйдәні анау, Әл-Фараби, Ленин ама, сол жаққа бір сәтті менің қолында үлкен планшеті бар, өзі менен дай кішкен дай ғана сол жаққа жіберетін тұғын. Сонда айтатымыз, әй, неге мына баладан қорықпаймыз? Бұл да пысық, мен жаңа айтып жатыр жұмыс істейтін орның бәрін тегіз. Мінекей Айнұр, Абай, Абылай, оның ішінде де Абылай енді бізге тиесілі. Сондықтан балалар өсті, ер жетті, мінекей Шәкен немерелі болды, барлығы да құтты болсын дегім келіп бар. Ұзағынан болсын Шәке. Осылардың тек қана қызығын көре беріңіз. Немерелеріңіздің жаңағы ұлашекшіктеріңіздің арттыр, балаларыңыздың тек қана қызығын көріңіз, аман болыңыз, сау болыңыз. Туған күніңіздің да құтты болсын. Мен айтқандым кеше, бұл кісіне уақытты бір жыл, бір жылға. Келесі жыл 80 жылдығына осы бірақ қоя алмай ма деп. Сізде бұл кісінің өз ойы бар екен, дұрысын кешәке. Сол ниеттеріңізге жете беріңіз, тек қана аман болайық. Барлықтарыңызға тек қана жақсылық тілеймін.